Екібастұз қаласының полиция басқармасында қысқы киім үлгісіне көшуге байланысты саптық байқау өтті. Мұндай саптық байқаулар полиция қызметкерлерінің сыртқы келбетіне қойылатын бірыңғай талаптардың орындалуын қамтамасыз ету үшін ұйымдастырылды. Саптық байқауды Павлодар облысы полиция департаменті саясат және кадр жұмысы басқарма бастығы Ринат Киреев және Екібастұз қаласының полиция басқармасының бастығының міндетін атқарушысы Төлеген Құдайбергенов қызметкерлердің қызметтік куәліктерін, жетондарын бар жоғын тексерді. Қарамағындағылардың түзелуі мен сыртқы келбетін бағалады. Біріншіден қатаң қызметтік әскери тәртіпті сақтау, тұрғындармен сыпайы қарым-қатынас жасау, біз қызмет көрсету моделіне көштік және барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Мұндай саптық байқаулар полиция басқармасы қызметкерлерімен сыртқы келбетіне қойылатын бірыңғай талаптардың орындалуын қамтамасыз ету үшін жазғы және қысқы киім нысанына ауысқан кезде жылына екі рет өткізіледі. Бұл ретте нысанды киім-кешек кию сапасы мен дұрыстығы, сондай-ақ қызметтік куәліктерін кеуде жетондарын болуымен сәйкестігі, сондай-ақ саптық тексеріледі және бағаланады. Полиция қызметкерлері саптық байқауға жауапкершілікпен қарады. Барлығы арнайы киім кию ережелерінің талаптарына сәйкес киінді.